Армения билігі Таулы Қарабақтан 76407 адамды эвакуациялады. Ел премьер-министрінің баспасөз хатшысы Назели Багдасарянның хабарлауынша, ол аймақта барлығы 120 мыңға таяу армян өмір сүрген. Демек, армяндардың жартысынан көбі көшірілді. Қазіргі уақытта Лачинский коридорында гуманитарлық орталық құрылып, баспанасыз қалған халыққа уақытша тұрақ берілген. Ал Армения премьер-министрі Никол Пашинян бейсенбі күні өткен үкімет отырысында бұл Әзербайжанның этникалық тазарту саясаты. Сондықтан алдағы күндері Таулы Қарабақта бірде-бір армян қалмауы мүмкін деді. Степана Кертте біздің өз қолымызбен салып, өмір бойы тұрып келген үйіміз қалды. Ал қазір қайда баратынымызды білмейміз. Мен бүкіл әлемге ашулымын. Бұл жағдайды бәрі көріп отыр, бірақ ешкім көмектесе алмады. Өткен аптада Әзербайжан билігі Таулы Қарабақта конституциялық тәртіпті орнату үшін антитеррористік шаралар басталғанын хабарлады. Олар күллі аумақта ракеталық артиллериялық соққылар жасаған. Әзербайжан президентінің әкімшілігі армян әскерилері қаруын тапсырып, мойындалмаған Таулы Қарабақ республикасының басшылығы өз еркімен кетсе ғана әскери операцияны тоқтататындарын мәлімдеді. Бұл қадамда ақш пен Еуропа сын қалса, Түркия Әзербайжанға қолдау көрсетті. Ал Ресей үкіметі екі тарапты да қантөгісті тоқтатуға шақырды.